Сәлеметсіңдер ме, білім алушы оқушылар? 5-ші сынып Қазақстан тарихы пәніне қош келдіңдер. Оқушылар, төмендегі суреттерден қандай қолбасшыларды танып тұрсыңдар? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Александр Македонский, Мөде, Атила. Осы тұлғаларды не байланыстыруы мүмкін? Дарынды қолбасшыларды жеңімпаз жорықтары олардың атын бүкіл әлемге әйгілі етті. Атила, әйгілі қолбасшы болу үшін қандай қасиеттерді өз бойына сіңірген? Балалар, бұл сұраққа жауап беру үшін бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы Атила және оның жаулаушылық жорықтары деп аталады. Зерттеу сұрағы: ежелгі авторлар Атилаға қандай баға береді? Оқу мақсаттары: 5-1-1-3. Ғұндардан қоныс аудару бағыттарын тарихи картада көрсету. 5-3-2-2. Қазақстан территориясындағы алғашқы мемлекеттік бірлестіктердің көрші елдермен қарым қатынасын анықтау. Сабақтың мақсаты: Атилаға мінездеме беріп, ғұндардың батысқа жасаған жорықтарына сипаттама беру. Бағалау критерийлері: Атилаға мінездеме беру, ғұндардың батысқа жасаған жорықтарын кескін картада белгілеу. Атила кім? Атила ершүрек жауынгер, дарынды қолбасшы, қаһарлы ел билеуші. Кейбір деректерде Атила еділ, атыл деп те айтылады. Ол 400-453 жылдары өмір сүрген әйгілі ғұн ұлысының билеушісі. Еділ патшаның кезінде ғұн империясы өзінің дамуының жоғарғы сатысына жетті. Ғұн империясы Европаны Рим үстемдігінен азат етті. Құл иеленушіліктің жойылуына ықпал жасады. Еділ билігі тұсында әскери демократиялық құрылыс нығайды. Римнен шыққан елші Приск Паниский Византия тарихы атты еңбегінде Атила туралы былай дейді: бір көрген адам оның нағыз азиялық екенін бірден айтады. Басы үлкен, орта бойлы, мығым денелі, қараған жерін тесіп өтетіндей, көз қарасы сұсты, қозғалысы шапшаң, сенімді, даусы күмістей сыңғырлайды, әрі құлаққа жағымды. Ол тағыда былай дейді: ол бүкіл халықтарды сілкіндіру үшін жаратылған ер еді. Бүкіл елдерге сұмдық болып тиді, бәрінде қалтыратып жіберді. Ол туралы хабардың өзі қорқынышты еді. Оның жүрген жүрісі маңызды, көз қарасы мен қимыл қозғалысы аса тектілікті көрсетеді. Соғысты жақсы көргенімен тонаушылығы аз болды. Ой қабілеті өте жоғары еді. Сұраушыға қайырымды, сенген адамға өте мейірімді. Оқушылар, Атила туралы толық мәлімет білу үшін келесі видеоға назар аударыңдар. Билеушінің қай жылы дүниеге келгені нақты белгісіз, әрқилы болжам айтылады. Бір деректе 300-дің соңы делінсе, екіншісінде 400-ші жылдың бергі жағы деп белгіленеді. Ал қаза тапқан уақыты 453 жыл. Соған қарағанда еншісіне тигені небәрі 50 жастың шамасы. Дегенмен ат үстінде жүріп атқарған еңбегі шан теңіз. 434 жылы ұлы ғұн империясының тізгінін ұстап, соңғы демі үзілгенге дейін билік құрады. Сол кезеңде Рейн өзенінен солтүстік Қара теңізге дейінгі алып атырапты өзіне бағындырады. Оның күші бәрінен басым болды. Тіпті атақты Рим әскері де оның алдында әлсіздік танытты. Себебі ғұн армиясы ұрыс тактикасын ұтымды жүргізе білді және беліне байлаған бес қару мықты болды. Олар шайқас барысында қорған бұзғыш машинаны, тас атқыш техниканы қолданған. Жылжымалы қамалдардың үстінде садақшылар тұрып оқ жаудырған. Алғашқы 10 минутта 50 мың мәрте атыс жасапты. Ондай қарқынға Еуропаның ешбір халқы төтеп бере алмаған. Жасақтың негізгі бөлігі аттылағында ойнаған айлалы жауынгерлер. Олар жайында ежелгі Рим тарихшысы Амиан Марцеллин біраз мағлұмат қалдырған. Солардың бірі былай деп сөйлейді: ертелігеш ат үстінен түспейді. Маңызды істер туралы кеңесетін болса, кеңесті де ат үстінде отырып өткізеді. Олар өздеріне төніп тұрған патшаның қатал әмірін сезбейді. Ал егер тайпа ақсақалдарының біреуі басшылық жасаса, жолында кездескеннің бәрін жайпап өтеді. Бүгінгі буын сол дәстүрді қайта жаңғыртты. Құрылтайға жиылған қауым ат үстінде жүріп кеңес құрды.
Атилланың тұсында Батыс Ғұн империясының атағы әлемнің 8 ғир 4 тарабын шарлап кетті. Шын мәнінде олы держава деген атқа лайық болған. Еуропаға келген халықтардың барлығы олардың территориясын айналып өткен. Себебі олардан қорықты. Ол кезде Рим әскері жер жаханға танымал еді, бірақ ғұндар бір бас биік тұрды. Әскери салаға жүздік, мыңдық, он мыңдық, жүз мыңдық деген түсініктер енгізген. Еуропалықтарға соғыс өнерін үйретті. Ақыласқан ақсақалға шапан жабу қазақтың күні кеше қалыптасқан дәстүр емес, сонау ғұн заманнан келе жатқан ғұрпы. Бұл бабаларымызды жабайы халық дегендерге жауап. 448 жылы Византия елшісі Приск Пани Аттиламен келіссөз жүргізуге келіпті. Ғұн еліне жеткенше жабайы ел деп жобалаған. Бірақ көргені көңілге ұнамды көрініс болады. Жауласып жатса да Аттила алыстан атарылтып келген құдай қонағын құшақ жайып қарсы алған. Сондағы әсерді Приск қағазға түсіріп қалдырған. Олар соғыстан кейін тыныш әрі қамсыз тіршілік етеді. Әркім қолында барына қанағат қылады дейді. Ал Аттила туралы бір көрген адам оның нәғіз азиялық екенін бірден айтады. Бойы шағын ғана, кеудесі енді көзі кішкентай жыпсық. Үлкен басында сирек, енді ақ түскен сақалы бар. Мұрны кішкене жалпайған, көздері кішкентай. Осы түріне қарамай көсем өз асқақ жүрісімен, ауыр көзқарасымен өзінің құдіретті тұлға екенін білдіріп, ғизат сезімін тудыратын. Соғыс кәсібі болса да ашушаң емес, өте ақылды, мейірімді кісі тұғын деп жазады. Сондай ақ Еділ қағанның бір күндік тірлігін тізген француз қолжазбалары бар. Солардың бірінде Фреске деген елші естелік айтыпты. Таңертең үйден шығысымен есік алдында тұрып халықтың мұн мұқтажын тыңдады. Күні бойы әлемнің әр түрлі елдерінен келген елшілерді қабылдады, ал кешке бізбен бірге тамақ ішті. Бәрі күміс ыдыстан ас ішті, ал Аттила ағаш ыдыстан тамақтанды. Бұл атынан аттың өз үркетін Аттиланың қарапайымдылығын білдіріп тұр емес пе? Ал балалар, видеоны көріп болсақ, сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Аттиланың жорықтарына назар аударыңдар. 434 жылы Рухила қайтыс болып, билікті ағалы інілі Бледа мен Аттила өзара бөліседі. 445 жылы ғұндардың басшысы болып Аттила сайланады. Еділ Балтық теңізінен Қара теңізіне дейінгі жерлерді бағындырады. Ғұн империясы Европаны Рим үстемдігінен азат етті. Құл үйленушіліктің жолына ықпал етті. 5-ші ғасырдың 30-шы жылдары Еділ Румыния және Венгрия елдеріндегі ғұндарды өзінің қол астына жинап, Рим империясының аудандары Пананония мен Мезияны басып алған соң Франция жеріне өтті. Еділ билігі тұсында ғұндарды әскери демократиялық құрылыс нығайды. Еділ жауынгерлері 451 жылы Галиядағы Каталаун даласында Рим-Франк әскерімен шайқасты. 453 жылы Аттила қайтыс болды. Сөйтіп ғұн мемлекеті ыдырап кетті. Аттиланың көшбасшылық жайында өсиет сөздері. Біз, ғұндар, басқарудың әр сатыларының бәрінде дарын қабілеті мен шеберлігі жағынан өзгелерден асып туған басшыларды ғана тағайындауымыз керек. Мықты басшы бір күнде пайда болмайды. Басшы біреуге ұнауға емес, мойындалуы тиіс. Және өзгенің жайын жақсы түсінетін, терең сезінетін болуы керек деп өсиет сөз қалдырған. Ғұндардың жеңу себептері. Әскери техникалық басымдылығы және әскердің негізгі құрамы атты әскердің болуы. Олар соғыс кезінде қорған бұзғыш, машинаны, тас атқыш құралдарды пайланған болатын. Балар сабақты түсіндік деген ойдамын. Олай болса, тапсырмамызға көшейік. Бірінші тапсырма – карта мен жұмыс. Аттиланың басып алған жерлерін картада белгілеңдер. Екіншісі – Каталаун даласындағы шайқасты картада белгіле. Бұл тапсырманы орындап болсаңдар, келесі екінші тапсырма – мәтінмен жұмыс.
Балар, біздің бүгінгі сабағымыздың зерттеу сұрағы. Аттилаға ежелгі адамдар, авторлар, қандай баға береді деген сұрақ туындаған болатын. Осы сұраққа жауап беру үшін мәтінмен танысып, сұрақтарға жауап беріңдер. Аттиланың бір замандасы былай деп жазды. Аттила таңертең үйден шығысымен, есік алдында тұрып, халықтың мұң-мұқтажын тыңдады. Күні бойы әлемнің әртүрлі елдерінен келген елшілерді қабылдады. Ал кешке бізбен бірге тамақ ішті. Бәрі күмістен ас ішсе, Аттила ағаш ыдыстардан тамақ жеді деді. Балалар, Аттиланың іс-әрекетіне, билігіне баға беріңдер. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Сау болыңдар.